Павлодар облысында оқушылар бір жарым айдан бері ауылдық клубта оқып жатыр. Бұған мектептегі күрделі жөндеу жұмыстарының кешеуілдеуі себеп болған. Кішкентай ғана ғимаратта 50-ге тарта бала білім алуға мәжбүр. Ал мұғалімдер тар жерде оқудың өте қиын екенін айтады. Өңірден өзгеріс қуанар. Бұл Ақсу қаласына қарасты Саршанақ мектебінің бастауыш сынып оқушылары. Олар бір жарым айдан бері ауылдағы клубта оқуға мәжбүр. Тар ғимаратта қыстырылып, қымтырылып білім алуда. Бір мезетте екі класқа сабақ қатар өтеді. Арасын шымылдық қана бөліп тұр. Нам здесь неудобно. Бізге бұл жер ыңғайсыз. Бірінші сынып үшін өте қиын. Көрші сыныппен ортамызды шымылдық қана бөліп тұр. Интерактивті тақта жоқ. Суықта дәретханаға шығу да мұң. Кейде отты көп жаққанда ыстықтан балалар маужырап ұйықтап қалады. Балаларының тар ғимаратта оқып жатқанына ата-аналар да қарсы. Осы мектептен мен екі қызым оқиды. Олар біреуі тартың келеді, біреуі түстің кейін келеді. Және осы мәдени орталығында оқу мүлдем ыңғайсыз. Біз сіздің енді мектебімізге қайтып оралғанын тезірек қалаймыз енді. Мектеп директоры жөндеу жұмысы қазан айында аяқталады деп сендірген болатын. Алайда бұл әзірге құрғақ сөз секілді. Жауаптылар жұмыстың кешеуілдеуін мемлекеттік сатып алу рәсімінің тым ұзаққа созылуымен байланыстырады. Әрине, біз де ойладық, осылай кіреміз жартысына. Жұмыс балалармен осы мектептің жартысын бізге істеп береді, оқу жүре береді деп. Енді қазір мен ойлаймын, қарашаның 10-ына дейін мектептің жартысын олар бізге кабинеттер істеп береді, біз кіреміз деп. Аймақтағы Голубовка ауылында да оқушылар бір жарым айдан бері ауылдық клубта білім алып жатыр. Ондағы мектептің құрылыс жұмыстарының да қашан аяқталары белгісіз. Өзгеріс қонар Арманико, Астана Таймс, Павлодар облысынан.